мама, тыңдап тұрмын. Балам, жаңалық бар ма? Әзірге жаңалық жоқ. Жігіттермен хабарластым, жігіттер іздестіріп жүр. Балам, сен қазір сол орталық саябаққа барыш. Саябақтың батыс жағында үлкен терек бар. Сол жерді көрші. Ой, мама, не болды? Түнде түс көргенсіз ау деймін? Жа, барып көрші. Жарайды, жарайды. Әминашым, сен дәл осы күнді ұмытқан жоқ шығарсың. Мен де бейбақты кешір аласың ба, жоқ па білмей. Егер сен бірінші бой беске түсірсең, саған сыйлық жасауға менің қауқарым да жоқ қой қазір. Я мама, келіпті. Кейін хабарласам. Әке. Сырамағын басқа жаққа кету керек шығар. Сәбит Ернарға басынан кешкен жақсылық жамандығын түгелде айтып, отбасына оралуға дәті бармай жүрген өзінің арсыз, имансыздығынан осында күйге жеткенін айтып, соңғы рет Әминаны, Әлияны, Исатайды көріп, алдарына бір жығылып, кешірім сұрап, басқа жаққа кетіп қаламын деп, жаны күйзеле жылады. Ернар оны әлдеқашан кешіріп, қаншама күндер іздегенін айтты. Әке, өзіңіз айтушы едіңіз ғой, ұлы жеңістердің алдында ұлы жеңілістер тұрады деп. Менің түйгенім адам кешірімді болу керек, әке. Мен сізді әлдеқашан кешіргем. Адам жынысына қарамастан өмірде жеңіліс тауып, қолындағы барынан айрылса, өзін жеумен болады. Әрине, адамның өз кінәсін қателігін түсінгені жақсы бастама. Дегенмен, өзін қажытудан ешқандай нәтиже шықпайды. Керісінше, өзі ренжіткен жақындарының алдында өз қателіктерін мойындап, өкінетінін айтып, соған орай жаңадан тура әрекет бастағаны дұрыс болады. Осы уақытқа мен сізді қатты өкпелетіппін. Көңіліңізді қалдырдым. Мен кешіріңізші. Мен енді ағаттық кетсе кешірім сұрайым. Болды, дастарханға отырайық. Жүріңіз. Әлия, жылама. Отырыңыз. Енді біз ата мен әже атанамыз. Осыған жеткенімізге шүкіршілік. Сәбит өзінің ыңғайсыз сезініп, сөйлесуге де шамасы келмей отыр. Әминадан қалай кешірім сұрарын білмей, не істеп не қоярын білмей дағдарып отыр. Бүгінгі күнді екеумізде еске алып отырмыз. Сәбит, мен сені табалайын деп отырған жоқпын. Бірақ бізді жылататындай сондай басыңа не күн тұт? Әминаш, дәл осылай қор болам деп кім ойлаған? Желігім басылмай адастым. Енді мені қалай жазаласаң да өз қолыңда. Мың күн сынбаған шөлмек бір күн сынады. Мен сені баяғыда кешіргем. Бірақ бәрін қалпына келтіру өте қиын. Әминаш, сен маған әлі сенбей отырған шығарсың. Білмейм. Тіпті менің бұл үйде дәл осылай отыруға да хақым жоқ қой.
Жарайды. Мен ұйықтаймын. Мына жалғарсың. Әмина Сәбитке айтарын айтып алып, ұйқысы қашып ойланып жатты. Сәбит болса, әлі де өкініштен өзі көртеніп, отбасылық қарым-қатынасын қалай нығайтуға болатынын ойлап көзілмеді. Қанша ойласа да, Сәбит үшін енді бұл отбасыда жылы қарым-қатынас орнамайтындай болып, мазасы қашты. Түні бойы көзілмеген ол, Әминаға хат жазып, енді бұл шаңырақта тұруға еш арым жібермейді деп, таң ата үйден кетіп қалады. Сәбит та кетіп қалыпты. Не болды? Қызық адам екен өз. Қайда кетті екен? Балаларым мен оны түсінем. Кеше сөйлескенбіз. Әрқайсымыз тілдесіп олмен сөйлесуіміз керек. Ол айтқан бұл үйде тұра алмаймын деп. Қайдан табамыз енді оны? Жаны қиналған күйзелісте жүрген адамға жақындарының көмегі аса қажет. Адам күш жинап, жаңа жеңістерге бет алады. Кейде адам өзіне сенбей жүргенде, оған жақындары сенетін болса, қиналған адам өзі үшін болмаса да, жақындары үшін тырысады. Осындай жағдайда қиналып жүрген адамға қысым көрсетудің қажеті жоқ. Өйткені ол қиындықтармен арпалысып жүргенде, қысымға шыдай алмай, сынып кетуі, немесе өзі тұйықталып қалуы мүмкін. Сол себепті тек оның қасында оны қабылдап, көмек көрсетуге болады. Қайда жүрсің, әке? Қалайсың, балам. Дәтім бармады. Бір жола кетейін деп едім. Олай істей алмайды екен. Кеткен несі? Қайда кетпекшісіз? Балам, сен үлкен ерлік істепсің. Жаңа білдім. Оны бәріміз үшін істедім. Мен қайтадан орнымнан тұруым керек. Дұрыс айтасыз. Сіздің бұлай таусылуға хақыңыз жоқ. Керісінше алға қарай жылжуымыз керек. Мені қазір бір нәрсе мазалайды. Мамаң мені әлі кешірмеген сияқты. Ой, әке, егер сізді кешірмеген болса, іздетер ме еді? Азанда жыларман болып күйінер ме еді? Түсінем ғой. Енді осы кемшіліктерімнің орнын толтыруым керек, балам. Бәріңнің алдында кінәлімін ғой. Түх, қайта бастадыңыз ба? Одан да жүріңіз тамақтанайық. Уақыт болып қалыпты ғой. Айтпақшы, сіздің көлігіңіз қайда? Ана фирманың тұрағында тұр. Мініп алсаңызшы. Қиналып жүрген кезде апарып қойып тастап ем ғой. Ол кезде менің еш нәрсеге зауқым да соқпады. Дүние қолдың кірі деген рас екен, балам. Оны алып мініп алыңыз. Thank you.
Маған? Ау. Сеніңізді айтыңызшы, кімге ұқсайды? Балам, ау, сен қызықсың. Әлі кішкентай ғой ол. Ау, ал құтты болсын. Ау, берік болсын. Бірің ата, бірің әже атан, бірің әке атан. Қуан қолдық қой, кән. Ал сен көке атандың. Әмінәш. Ау. Біз шынымен де ата әже болдық па? Иә, атаның түрін қараңдар. Иса атайды құттықта. Ал балам. Құтты болсын. Бауы берік болсын. Білесің бе? Қуанғанына төбен көкке бір елі жетпейді. Отбасындағы бұл қуаныш көп көңілсіздіктің бәрін шайып кеткендей болды. Сәбит бала сияқты мәз болып, Әмина да қуанып мәре-сәре болады. Тіпті бұлар ешқашан бір-бірін ренжітпеген жандардай ақ, адал көзқарас танытып, берекесі ұйыған бұрынғы өмірлеріне қайтып келгендей болды. Арада біраз уақыт өтті. Бұл үйде ешкім ешкімді ренжітпеуге тырысып, береке алып келген нәрестені бағып, қағып, уақыт өтіп жатты. Бүгін Исатайдың үлкен жобасы жүзеге асып, сол қуанышты отбасында бәрі атап өтуде. Ал Исатай, мына кішкентай періште, мына менің немерем дүниеге келгелі ырысым артты. Мына өзіңнің де жобаң үлкен сұранысқа ие болып, жатыр мұның өзі мына кішкентай періштенің несібесі. Сәкең дұрыс айтады. Құтты болсын. Періштенің несібесі ғой. Иә, дұрыс қой. Мен де осы үйдің бір баласы болып, осы шаңыраққа басқанымда менің де осындай несібем бар екенін сіз білген жоқсыз. Сыртқа дептіңіз. Содан шығар осы шаңырақтың осылай шайқалғанын. Исатай, сен не айтып отырсың? Айтайын дегенім, Малия. Исатай, сен отқа май құйғың келіп отыр ма? Әлде әкемді жазғырың келеді? Жоқ, айтайын дегенім ол емес, Алия. Алия, Алия. Алия, тоқташ. Сәке, ренжіп қалдың ба? Исатайдың мінезін білесің ғой, тіл екен. Осы мінезі үшін басында ұнатпай қалып едің ғой. Несіне ренжейім? Жіберген қателіктерімнің барлығы алдымнан шығып жатыр ғой. Күнәмнен арылғанша әлі талай қиналатын шығармын. Ең бастысы кешірімшіл болу керек. Иә. Әлияны шақыршы. Қазір. Сәбит Әлияның ашу шақырғанын жөнге балаған жоқ. Өзінің ешқашан ренжімейтін, болар болмас іске ренжіспеңдер деп ақылын айтып, Исатайды шақырып, екеуін табыстырды. Әмина Сәбиттің әр сөзімен айтқан ақылына риза болып, берекеге шақырған әрекетіне тәнті болды. Тату болыңдар, бақытты болыңдар. Жарай ма? Жолдарың болсын. Исатайға ренжіген жоқсыз ба? Жоқ. Несіне ренжейін? Кешегі айтқан сөздер үшін. Жоқ, қызым. Ондай сөздің бәріне ренжей берсен, мен қалады, қызым. Келші, отыршы қасыма. Қызым, осы уақытқа дейін мен өмірде көп қателіктер жасадым. Соның барлығы әрине жасайтын кезде емес, жасамайтын кезде жасағанымның кесірінен болды. Осы уақытқа дейін мен өмірдің барлық қиындықтарын жеңіп келдім. Қызым, өмірде ең бірінші кешірімшіл болуды үйрену керек. Қандай да бір нәрсеге кешіріммен қарап, түсіністікпен қарасаң, жұрттың барлық сенің алдыңда бас иеді. Әке, маған әрқашан осындай ақылдарыңызды айтып отырыңызшы. Әрине, қызым. Фирманың барлық құжаттары дайын.
Енді шетелдік адвокаттармен кездесуіміз ғана қалды. Сол құжаттардың бәріне Сәбит ағаның қол қою керек. Сосын төрт жерге ажырасады. Я, жақсы, мен бұл шаруаларды ыңғайлай берейін. Рахмет сізге. Алло, әке? Фирманың барлық құжаттарын маған әкеліңізші. Жарайды. Әке, сіз қызықсыз. Осылай өмір бойы тыраштанып жинап келген ақшаны құрал ақын бере саласыз ба? Енді сол алаяқ иттердің артынан жүгіргім келмейді. Қойшы, бәрінен үміт үзген адам. 20 жыл бойы тыраштанып, суыққа да, ыстыққа да төзіп еңбектендіңіз. Енді сол алаяқтарға келген кезде қолыңыз сілтей саласыз ба? Біз оларға біреудің ақысын алған қалай боларын көрсетейік. Балам, осыны даулап, артынан жүгірген сайын жүрегім ауырады. Біреу маған бір сөз айтса, менің жүрегімді шоқпен қарағандай болады. Не істейім? Осындай әлсіз боп, саған алақан жайып отырғандай болдым ғой. Әке, біз бөтен емеспіз ғой. Сол айлакерлерді заңмен жеңіп, бәрін қайтарып аламыз. Сәбит осы мәселе көтерілсе болды, намыстанып қашқақтап, бұл туралы сөйлесуден қашып жүретін болды. Мұнысы өзегін жегідей жеген намыс еді. Өз әрекет жасауға қауқарсыз сезінеді. Ол біреудің арбауында кеткен дүниесінен көрі алданған жанына, жараланған жүрегіне ем таба алмай жүр. Өзін жақындарының алдында пәс санап, жаны әбден күйзелген. Әрине, бұл орнықты жағдай. Қателіктерін мойындап, оны жақындары қабылдаған мен қателік жасаған адам әр нәрсеге қадалып, өзін кем санаумен болады. Дегенмен, бұл сол адамның өз қателіктерін толықтай қабылдап, өзін кешірмегеннен болады. Сондықтан ең бастысы адамның өзін кешіруі, өзін қабылдауы. Оу, кеш жарық, кеш жарық. Келіндер, тамақ жедіндер ме? Ой, бүгін Ернар екеуіміз тамақ ішуді де ұмытып кетіппіз. Жақсы жаңалықтарымыз тағы бар. Әуелі тамақтанып алыңдар. Қандай жаңалық? Ана, алаяқтар қолға түсіпті. Сондай ақ, ертең Ернар Прагаға жүрмекші. Папаңыз, жақсы болған екен. Әмина. Қанша иттік жасасам да ұжымым мен сыйлайды екен. Әрине. Бүгін фирмаға барып, жұмысын қайта жалғастырып, біраз қызметкерлерді көріп қуанып қалдым. Сәбит, сен иттік жасаған жоқсың. Бұдан бұлай бұндай сөзді айтушы болма. Әрине, жұмысшылардың басын жинап, жұмысты алға қарай жылжыту керек. Аман дұрыс айтады. Ең бастысы алға қарай ұмтылу керек. Дұрыс айтасың, Әмина. Жанымды жегідей жеген уайымнан құтыламын. Айтпақшы, Ақмарал кел. Балапан, саған сәлем айтып жатыр. Оу, Балапан Ақмарал. Балапан. Оны қайдан көрдім? Балапан зва. Айтыңыздаршы, бізге де қызық болып тұр ғой. Балам, студент кезімізде бір-бірімізге ат қоятынбыз. Сіздерде де ат деген болған ғой. Мамаңды толықтау болғаннан кейін томбақ дейтінбіз. Ал әкеңнің басы қатты істегендіктен біз оны профессор Сәбит деп атайтынбыз. Әй, кейінгі кезде сол профессор да бола алмай қалдық қой. Ернар Сәбитті алдаған алаяқтармен соттасып шетелге кеткен. Әлия мен Исатай сабақтарын жалғастырып жүр. Кішкентай баласына да қарап, Әлия бәрін үлгереді. Отбасының барлық шығынын,
керек жараққа қажеттіні Әминаның ресторанынан түскен ақша тауып тұр. Сәбитте біраз көңіл күйі көтеріліп, жұмысын қайта жандандыруға атсалысып, қайта жоспарлар жасап, Әминамен жиі ақылдасып, берекелері қайтадан үйіді. Жұмыстағы жігіттер сізге азынаулақ қаржы құйдық. Фирманы жүргізейік дейді. Бас тартып отырмын. Аздан соң бәрі оңалады. Бәрін қайтарып аласың. Өзім де соны ойлап жүрмін. Кішкене несие алсам ба деп ойлаймын. Бірақ бір кішігірім компаниядан ұсыныс түсті. Несие алып қайтасың? Менің бір жинаған азынаулық тиын-тебенім бар еді. Соны берейін. Ой, ол аз ғой. Алдымен сұрасаңшы қанша деп. Ал қанша? 100 дей. Артында 3 нөлі бар. Рас па? Рас. Пысықсың ғой. Сәбит берекенің қандай болатынын терең түсінді. Әмина екеуі өткен-кеткен оқиғалардан кімелеп, ақыл қосып біраз отырды. Отбасындағы ең үлкен байлық ауызбіршілік пен жан дүниен түсінетін ізгі адамдардың болу екенін екеуі де анық түсінген. Бәрі ойдағыдай шешілді. Сіз намыстанам деп жүре бергеніңізде бәрі еңбегіміз желге шатын етті. Жарайды балам, мен сені мақтан тұтам. Сен келгенше мен жұмысқа кірісіп те кеттім. Мынауыңыз жаңалық қой, әке. Бір кішкене тапсырыс алдық. Ұжымның толықтай болмаса да жартысы қайтып келді. Қаржыны қайдан таптыңыз? Сен не істемеппін? Бір банк ашылды. Барсаң болды. Еш пайызсыз несие береді. Ондай банк болса, мұрнымды кесіп берейін. Ой, сенбейсің бе, міне. Бас директордың визиткасы бар. Көр. Мен кәдімгідей сеніп отырсам әке сізге. Мамаңнан ақша алдым ғой, балам. Мәселе ақшада байлық емес екен, балам. Шын пейіл, ықылас пен берекеде екен. Ой, мен кәдімгідей сеніп отырсам, мамаң визиткасын беріп, шеңді түйіп жүрді ғой кәдімгі. Бағана сіз айтқан кезде, сонда банк шынымен де бар ма деп ойлап қалды ғой. Бүгін күні бойы соған күліп жүрді. Сәбиттің талай қызығы бар, кейде Қожа Насырдан ауылмайды өзі. Әмина Сәбит туралы талай қызықты әңгімелер айтып, балаларды күлкіге қарық қылды. Балалары Сәбитті енді мүлде басқа қырынан танығанды әсерде қалады. Өзі бір несі ауысып қалады кейбірді қиялдап. Кеш жарт! Сендерге не болған? Тура келдіңіз. Түрін бір түрлі болып тұр ма? Жоқ, сіздің банкіңізге кезекке тұрып, мына жерде несие ала алмай жатырмыз. Бәрін айтып қойған екенсің, иә, аман есен, бәрі оңына басты. Иә, шүкір деймін. Енді компанияны өзің басқарасың. Маған әлі ерте емес пе? Жоқ, қазіргі заман басқа. Барлық тізгінді өз қолыңа ұстатамын. Қалай болды деген? Болды. Бұл мамаң екеуіміз ақылдасып шешкен шаруа. Ал менің бұл дүниедегі ең жақын жанашыр жандарым. Осы уақытқа дейін басымыздан талай нәрселер өтіпті. Кейбірін дұрыс түсінбей бір-бірімізді ренжітіппіз. Бәрін де жеңдік. Әрине, ең бастысы ол сендердің арқалар. Енді міне, Ернар фирманың тізгінін өз қолына алмақшы. Сөйтіп менің ізімді жалғастырмақ. Әрине, ең бастысы шаңырағымыздың осы бір берекесі шаттық шайқалмасын деймін. Иә. Есіме баяғы кездегі албырт шағым түсті. Қазір ойлап қарасам, сол кезде еш нәрсе түсінбеген екем. Иә, әкем дұрыс айтады. Басымыздан үлкен сынақ өтті. Енді бәрі артта қалды.
Рахмет маған үлкен сенім артқандарыңыз үшін. Рахметімді айтамын. Бірде қуанып, бірде жұбанып, өмірдің ашысы мен тұшысын бірге тартқан бұл шаңырақта талай оқиға болды. Солардың бәрі шешілместей қиын. Жанды күйзелтетіндей болғанымен міне, ең соңында бәрі орнына келіп, өмірдің үлкен сынағынан өтіпті. Ең бастысы, өмірдің берекесін ұстайтын күш, ол адалдық, махаббат және кешірімшіл болу екенін бәрі түсінген. Адамның күні адаммен, адам басқа адамдарсыз дамып, өсе алмайды. Және де осы өмірдегі қиындықтарды жеңуде жақын адамдардың қолдауы мен қабылдауы ең басты ресурстардың бірі. Отбасының қызметі де осы. Яғни отбасындағы жақындарының ортасында сыйластыққа бөленіп, бірін-бірі кешіріп, махаббатқа бөленуі. Қиналғанда жаныңнан табылатын өміріңнің мәні де, сәні де отбасы.